айлығына дайын қалдыңыз қалай? Жалпы мына атом электростанциясы деген өте ауыр тақырып болып жатыр. Бұрын ана тақырыпта бір кеттік, талабымызды қояйық, мына тақырыпта жүр, билікке талабымызды қояйық деген кезде ыңқтамайтын, бас көтермейтін кәрілер, кәрі жас, ұстаздар әсіресе, жалпы мына атомның зардабын көрген интеллигенция кезіндегі түсінетін, атомның зардабын түсінетін интеллигенцияның барлығы қарсы болып жатыр. Билік сондықтан да қазір стоп АЭС, басқа да атом электростанциясына қарсы митинг болмақ түгілі, жай ғана пресс-конференцияларға қарсы болып жатыр. Солардың барлығын алдын кесіп тоқтатып жатыр. Енді демократия жоқ, диктатуралы еліміз ғой. Диктатордың Черновигін конституция қылып отырған еліміз ғой. Және АЭС туралы айтқызбай, АЭС туралы ешқандай тыңдаулар өттіредік қой. Тыңдатулар ол, тыңдаулар емес, тыңдатулар емес. Халықтың мінениесіне түкіріп қойыпты Тоқаев бастапқан команда. Олар халыққа түкіргені бар. Халықты тыңдайтын болса, аналардың 70 мыңын бермеуші ме еді, моралдан қолтартпаушы ма еді, саяси қуғын сүргіндерді босатпаушы ма еді. Сондықтан да бұл халыққа биліктің түкіргені бар. Өйткені өз биліктерінде өздері емес, біреудің айдауында жүрген құлдар өзінің төмендегі, өзінен де төмен құлдарға түкіргені бар. Сондықтан да мына АЭС-қа қарсы шығып жатқандардың бәрін мен түсінемін. АЭС салдырса бітті, күні қараң. АЭС дегеніміз халықты улап өлтіру, онсыз да рак ауруы көбейіп тұрған уақытта АЭС-қа бәрі қарсы болып жатыр. АЭС-қа қарсы жинаңдар жігіттер, АЭС-қа қарсы шығамыз деушілер де көп. Бұл нені білдіреді? Бұл АЭС-тің шынайы өте қауіпті екенін көрсетеді. АЭС-қа мен өз басым қарсымын. Стоп АЭС қозғалысын қолдаймын.